Жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Сіздерді немереміз Жігердің 1 жасқа толу, тұсаукесер және атасы Файзулланың 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз, тойымызға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2022 жылдың 24 қазан күні сағат 14.00-де басталады. Мекен жайымыз: Құсмұрын станциясы, Шоколад мейрамханасы. Той иелері: Файзулла, Айжан. Сіздерді асыға күтеміз.